армысыздар, аймақтың бастарнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурд аудармада Айгүл Жұмаш қызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Төтенше жағдай режимі сәуірдің соңына дейін созылады. Осыған байланысты президент үкімет пен әкімдерге тапсырма нұсқаулар берді. Бұрын соңды болмаған ауыр дағдарыстан біздің халқымыз ширап, жаңа кезеңге бейімделіп шығатынына сенімдімін. 72 сағатта 100 орындық госпиталь. Іле ауданында әскери қалашық құрылды. Егер науқастар саны көбейтіп, науқастарымыз жұмыс істей бастасақ, басқа әскери госпитальдардан мамандар келу қарастырылған. Айдынкөлдің еркесі Жетісуға жетті. Текелі қаласындағы Қаратал өзеніне қос аққу қонақтады. Келгеніне біз қуанып отырмыз өте. Бұл тазалықтың белгісі аққу. Коронавирусқа байланысты елдегі төтенше жағдай режимі ұзартылды. Бұл туралы бүгін президент Қасым Жомарт Тоқаев төтенше жағдай жөніндегі мемлекеттік комиссия отырысында айтты. 15 апреля истекает срок моего указа о введении чрезвычайного положения. 15-ші сәуірде төтенше жағдай режимі туралы жарлығымның мерзімі аяқталады. Төтенше жағдай режимін кем дегенде сәуірдің аяғына дейін созуға тура келетіні қазірдің өзінде түсінікті болып отыр. Біз коронавируспен аурудың шарықтау шегін әлі өткізген жоқпыз. Індетке қарсы жағдайды жеңілдетуге болмайды. Осы себепке байланысты карантин режимін елордада, Алматы мен Шымкентте және тиісті облыстарда сәуірдің аяғына дейін созуды тапсырамын. Мұның оңтайлы шешім емес екенін түсінемін. Өйткені халық көшеге шығып, қалыпты тұрмысын жалғастырғысы келеді. Бірақ карантин режимін сақтаудан, оқшауланудан басқа жол жоқ. Бұл отандық және халықаралық вирусолог мамандардың ұсынысы. Сонымен төтенше жағдай режимі ұзартылды. Халық көшеге шығып, қалыпты тұрмысын жалғастырғысы келеді. Бірақ карантин режимін сақтап, әлі де оқшаулануға мәжбүрміз. Өткені, біз әлі коронавирустың шарықтау шегінен өткен жоқпыз, деді мемлекет басшысы. Төтенше жағдай жөніндегі мемлекеттік комиссияның отырысында президент үкімет пен бірқатар әкімдер есебін тыңдады. Тапсырма нұсқаулар берді. Шын мәнінде қазір бүкіл әлем жұртшылығы үшін сын-қатерге толы уақыт. Осындай күрделі кезеңде елбасымыз арнайы мақала жариялады. Бұл халқымыздың есесін көтеретін өте мазмұнды, маңызды үндеу. Береке бірліктің арқасында Қазақстан бұл індетті артқа тастап, зор сеніммен алға басатынына айқын. Онлайн отырыс жағдайды оңалтуды көздейді. Алдымен Ақорда қосылды. Коронавирус әлемді дағдартты тығырыққа тіреді. Дағдарысқа түсірді. Ауқымы мен қаупы екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі ахуалмен тең. Сын қатерден аман шығудың тетігі тәртіпке бағыну, дейді президент. Карантин мерзімін созды. Олай қылмасқа лаж жоқ. Індет 9 адамды жалмады. Жұқтырғандар саны 800-ден асты. 21,5 мың адам изоляцияда. Жағдай ушығып тұр. 13 наурыздан бастап Қызылорда облысында ауырғандардың адамдардың саны 6-дан 100-ге дейін өсті. Түркістан облысында бірден 34 жағдайға дейін өсті. Атырау облысында 12-ден 45 науқасқа өсті. Бір қатар өңірлердегі ауыл тұрғындардың үлесі өте жоғары. Мысалы, айтып кеткен Қызылорда облысының науқастардың арасында ауыл тұрғындары 87% құрайды, ал Түркістан облысында 79% құрайды. Карантиндік шаралар көбінесе облыстық деңгейде іске асырылуда және қатаң бақылануда. Әл аудандық деңгейде, мысалы, карантин сақталмайды. Базар, дүкен, банктердің жанында адамдардың жиналуы байқалады. Отбасылық іс-шаралар жалғастыруда. Коронавирус түрткі. Үкімет Нұрсұлтан Алматы Шымкентте жұқпалы аурулар орталықтарын салдырмақ. Президент вирус жұқтырған 120 дәрігердің де халін сұрады. Медицина мамандарының қорғаныш мүмкіндіктерін арттыруды, үстемақыларын кедергісіз төлеп беруді талап етті. Енді бір елеулі есеп қаржы агенттігінің төрайымы Мәдина Әбілқасымованыкі. Президент несиелер төлемін шегеру туралы тапсырмасы орындалысына кейіс білдірді. Каспи банкті үлгетті. 745 мың жеке тұлғаның ортақ құны 11 миллиард теңгелік несиесін шегеріп үлгеріпті.
Бізде тапсырмаңызды орындап жатырмыз. Бүгінге 5 миллион 300 мін тұтынышының 4-те 4 триллион, 26 мін субъектін кәсіпкердің 3-те 9 триллион тенге несиесін 90 күнге шегердік. Жұмыстар әлі жалғасады. Президент 42500 тенгенің де жайын сұрады. Сәуірдің 10-ына 1 миллион 783 мың адам өтініш беріпті. Министр 539 мың адамға 23 миллиард тенге аударылғандығын айтты. Бірақ үрдіс уақытша тоқтапты. Тексеру жүріп жатыр. Өтірік өтініш бергендер бар. Өкінішке орай, бүгін 400 мыңнан астам адамның өтініштерін тоқтатуға тура келді. Себебі өтініш бергендердің ішінде жұмыс істеп тұрақты жалақы алып жүрген адамдар бар. Тіпті мемлекеттік қызметкерлер, тұрақты бюджеттен зейнетақы жәрдемақы алушылар. Өтініште басқа адамның есепшотын көрсеткендер бар. Бұл алаяқтар болуы мүмкін. Тіпті қайтыс болып кеткен адамдардың атынан, немесе шетелге көшіп кеткен адамдардың атынан берген өтініштер де кездесті. Келесі талқы жұмыспен қамтудың жол картасы. Президент тиімді орындалсын талап етті. Ұқсас бағдарламалар көптігін сынады. Үкіметке шұғыл әмбебап бір ғана бағдарлама құруға тапсырма берді. Менің үкіметке тапсырмағым осы қайтадан қарасып керек. Бір жаппай әмбебап бағдарлама керек. Мемлекет басшысы бірнеше әкімді де тыңдады. Экономика, азық-түлік қауіпсіздігі, көктемгі егіс, су тасқынының алдын алу, білім, IT салаларын талқылады. Індет кемшіліктерді жалаңаштап бергендігін айтты. Енді үкімет білім, денсаулық, ғылым салаларын реформалауы тиіс. Ең бастысы, 2021 Қазақстанда тиімді цифрландыру жылы болады деп түйді. Тіпті ең дамыған елдерде өздерінің олқы тұстары мен кемшіліктерін көріп, қорытынды жасап жатыр десем артық емес. Өйткені пандемияға ешкім де дайын болған жоқ. Бұрын соңды болмаған ауыр дағдарыстан біздің халқымыз ширап, жаңа кезеңге бейімделіп шығатынына сенімдімін. Қазақстан міндетті түрде осы қиындықты еңсеріп, тұрақты және сапалы өркендеу жолына түседі. Жалпы дағдарыс бұл еліміздің келешегі мен оның алдағы дамуы туралы терең ойлануға мүмкіндік береді. Сондықтан бәріміз бір ел болып, белсенді жұмыс жүргізуіміз керек. Баршаңызға табыс. Онлайн жиын аяқталысымен Амандық Баталов жауапты тұлғалар мен президент тапсырмаларын пысықтады. Нақты нұсқаулар берді. Құдайға шүкір, вот из-за этого то, что мы своевременно, жестко, ештеңе қарамай, параллельно с городом есеп сидели, на их не вот это 27 постов, ауыздарымызды ашып, народ гулял, у нас хуже других областей было. Сейчас бегали, слушай, носились бы. Поэтому вот эти вот оперативные мероприятия все надо контролировать. Еңбек еш кетпейді. Өңірдің саяси, экономикалық, әлеуметтік және мәдени даму жолында аянбай еңбек етіп келе жатқан Ләззат Тұрлашевқа лайықты құрмет көрсетілді. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Алматы облысының құрметті азаматы атанды. Ләззат Мақатұлына мұндай атақ бүгін толған 60 жасына орай облыс мәслихатының шешімімен беріліп отыр. Мерейлі сәтте өңір басшысы Амандық Ғаббасұлы бірінші орынбасарына президент Қасым Жомарт Тоқаевтың құттықтау хатын табыстады. Дене саулық еңбегіне табыс тіледі. Айта кету керек, Ләззат Тұрлашев 1960 жылы Жамбыл ауданында дүниеге келген. Алматы теміржол көлігі институтын тәмамдаған инженер-құрылысшы. Еңбек жолын Қаскелең ауданы Жетісу кеңшарында құрылыс цехының жұмысшысы болып бастады. Сан белестен өтіп іскерлігімен танылды. Жамбыл Қарасай аудандарында әкім лауазымын атқарды. Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаты, қаржы және бюджет комитетінің мүшесі болды. Құрмет орденмен марапатталған 2016 жылдың сәуірінен Алматы облысы әкімінің бірінші орынбасары қызметінде. Алматы облысындағы бас қасыңызда жүрген азаматтар сіздің қатаң талабыңызды біледі. Соның арқасында шығар, біздің Алматы облысы қай сала болсын, әрқашанда алдыңғы шепте жүреміз. Біз республикада әрқашанда үлгі болуға тырысамыз. Біздің мақсатымыз сіз біздің алдымызға қоятын өте жоғары. Сондықтан осының бәрі сіздің басшылығыңыздың арқасында жетістікке жетіп отырмыз. Құдай тек амандық, жақсылықтар кездесуге.
Арнайы әскери жиынға шақыртылғандарға ай сайын ақша төленеді. Олар үш ай бойы 42500 теңгеден алады. Бұл жиынның уақыты созылып, я болмаса қысқаруы мүмкін. Барлығы жергілікті атқарушы органдар шешіміне байланысты. Ал төтінші жағдайда жұмысынан айырылып қалғандар бұрынғы жұмыс орындағы жалақысын алады. Бұл туралы Қазақстан Республикасы Қарулы күштері бас штабы бастығының орынбасары елордадағы орталық коммуникациялар қызметі ұйымдастырған брифингте айтты. Серік Боранбаевтың сөзінше, сонымен қатар әскери міндеттілердің денсаулығы күн сайын медицина қызметкерлерімен бақыланып тұрады. Тіпті кейбіреуіне кезекті әскери шені берілуі де мүмкін. Әскери борышын өтейтіндер бақылау өткізу пункттерінде тапсырмаларды орындайды. Санитарлық эпидемиологиялық жұмыстармен айналысады. Кейбірі жедел штабта жұмыс істейді. Кезектесіп блокпосттармен дезинфекциялық жұмыстарда да олар бір-бірімен алмастырып отырады. Айта кетейік, қазіргі кезде ел бойынша 473 адам жиындарға шақыртылған. Ал Алматы облысында 78 әскери міндеттілер күшейтілген шектеу шараларына жұмылдырылған. Қатарында 5 офицер, 15 сержант, 28 қатардағы жауынгер бар. Мына жиындарға шақырылған әскери қызметшілерге жергілікті атқарушы органдар сол келесі айдың бірінші 10 күніне дейін кешіктірмей төлейді. Ал ол күн мысалы демалысқа әлде бір мейрамға түсіп атса, оның алдына мой төлейді. Іле ауданының маңынан небәрі 78 сағат ішінде 100 орындық әскери госпиталь бой көтерді. Білікті маманы мен ем шараларына қажетті құрылғы құралы түгел. Жаман айтпай жақсы жоқ. Далалық емхананы жылдам тұрғызудағы министрліктің мақсаты. Аурулар саны күрт артып кетсе, төсек орын жетіспеушілігін болдырмау. 14 шатырлық госпиталь ен далада болғанмен барлық талаптарға сай жасақталған. Мұнда қабылдау бөлімі, операциялық блок, жансақтау бөлімі, зертхана мен дәріхана бар. 100 орындық госпиталь науқастарға алғашқы және мамандандырылған көмек көрсетілады. 11-дей өкпені желдету құрылғысы орналасқан. Зертханада сараптаманың барлық түрі жасалады, дәрі-дәрмек қорыда жеткілікті дейді мамандар. Бұл жерде 5 дәрігер, 14 кіші медицина қызметкерлері келген. Егер науқастар саны көбейтіп, науқастарымыз жұмыс істей бастасақ, басқа әскери госпитальдардан мамандар келу қарастырылған. Госпитальдің жанында 500 орындық оқшаулау бөлімі орналасқан. Сонымен қатар казармалық 300 орынға өзге науқастарды жайғастыруға болады. Жылжымалы далалық әскери госпиталь десанттық шабуылдаушы әскерлердің көмегімен Тараз өңірінен жеткізілді. Бас аяғы 3 күнде дайын болды. Қысқа мерзім ішінде 120 бітімгерлер лагерді көтеріп, шатырлардың бәрін дайындап, көмектесуде қол ұшын берді. Ортақ жұмысымыз өйткені әскер және халық бәрі бір боп табылады. Біз халықпен біргеміз. Жылжымалы әскери госпиталь сақтық мақсатында жасақталды. Қажет болған жағдайда науқастарды қабылдауға дайын. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Жағымды жаңалық, Алматы облысында алғаш рет коронавирустан бір адам жазылып шықты. Бұл жайында бүгін Жетісу медиа алаңында денсаулық сақтау басқармасының басшысы мәлімдеді. Бауыржан Сқақтың айтуынша жұқпалы індеттен тәуір болған Қарасай ауданы Қырғауылда ауылының тұрғыны. 1985 жылы туған азамат. 17 наурызда Меккеден Түркия мен Қырғызстан елдері арқылы Алматы қаласына келген. Науқас 20 наурыз күні коронавирус диагнозымен Қаскелең қалалық инфекциялық ауруханасына түскен. Облыс тұрғыны ауруханада 20 күн бойы емделген. 8 сәуірде оған қайта талдама жасалып, теріс нәтижесі көрсеткен. Бүгінде 35 жастағы азамат толық ем алып үйіне шығарылды. Айта кетейік, облыста жұқпалы індет шықтырған адам саны 9. Науқастардың арасында аяғы ауыр бір әйел бар. Бүгін күнде қалған 9 адамдарымыз емдерін ары қарай жалғастырып алып жатыр. Емдерін алушы арасында оларды шағымдар жоқ, дене қызулары байқалмайды. Ары қарай емін жалғастырып, жақын арада тағы да жазылғандарын күтеміз. Сарқан ауданында көмекке мұқтаж жанұяларға гигиеналық заттар таратылды. Республикалық біз біргеміз жобасы аясында ұйымдастырылған іске аудандық Нұр Отан партиясының еріктілері мұрындық болды. Әлеуметтік көмек алушылар қатарында жалғызбасты қарттар мен көп балалы аналар да бар. Жомарт жандар тарапынан көрсетілген көмекке тілшіміз куә болып қайтты. Әсел Шаманова 5 қыздың анасы.
Аудандағы Жетісу мейрамханасында аспаздың көмекшісі болып істейді. Төтенше жағдайға байланысты жұмыссыз қалған еріктілер тарапынан жасалып жатқан жақсылыққа айтар алғысы көп. Алғысым шексіз. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа рахмет, Нұр Отан партиясына рахмет. Осындай жақсылық жасай беріңіздер. Ауырмаңыздар, сырқамаңыздар, осы дерттен аман есен шығып, халқымыз аман болсын, еліміз тыныш болсын. Жалпы республикалық біз біргеміз акциясы басталғаннан бері Сарқан қаласында 93 жанұяға көмек көрсетіліпті. Әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға материалдық және азық-түліктей жәрдем берілген. Нұр Отан партиясының өкілдері бұл бастаманың тоқтап қалмайтынын, әлі де жалғасатынын айтады. Бүгінгі күні аудан бойынша 400-ге жуық аз қамтылған отбасыларға, яғни мүмкіндігі шектеулі аз қамтылған және де өмірдің қиын жағдайында қалған қарттарымызға материалдық азық-түлік көмек, санитарлық заттар ретінде көмектер көрсетілуде. Аталған акция басталғаннан бері аудан кәсіпкерлері де бейжай қарап қалмапты. Өзара бір-біріне челленджі жолдап әлеуметтік осал топтарға оның ет сынды маңызды азық-түліктермен көмек көрсеткен. Жалпы аудан бойынша 20-ға жуық кәсіпкер өз үлестерін қосқан. Мынау елімізге осында қиын жағдайды болып жатқанда өздеріңіз көріп отырсыздар. Көмекке зәру адамдарға Нұр Отаннан жинақталып, кәсіпкерлердің қаражатынан жиналған біраз ғана көмегімізді елімізге, халқымызға, аудан жұртшылығына, керектілерге таратып атқан жағдайымыз бар. Бұл күні еріктілер тобы аудандағы тұрмысы төмен 10-ға жуық жанұяға азық-түлік апарды. Олар тұрғындарға көмек қажет ақпаратты аудандық Нұр Отан партиясы филиалына телефонмен хабарласу арқылы ала алатынын айтады. Медет Жұмабай, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Жер жәннаты Жетісуға аққу жетті. Құс төресі кеше Текелі қаласындағы Қаратал өзеніне келіп қонған. Сонан бері жағалауда емін-еркін жүзіп, мұны қала тұрғындарын тамаша әсерге бөлеп жүр. Қос аққу Текеліге кеше келіп қоныпты. Содан бері жергілікті тұрғындар осында ағылуда. Барлығы табиғаттың тамаша тартуы. Махаббат символын бейне жазбаға суретке түсіріп әлек. Келгенде біз қуанып отырмыз өте. Бұл тазалықтың белгісі аққу, сұлулықтың белгісі. Текелі өзі таза қала, өзі әдемі, сұлу, сұл табиғатына Текелі осы экологиясы тазарып, жақсы болып неткеніне сол үшін келіп атыр деп ойлаймын. Шынымен жергілікті тұрғындардың айтуы бойынша Текелі маңына аққу қонба қала 30 жылдың жүзі болыпты. Аққу жұптаса өмір сүретін құс. Ол жұбынан айырылып қалса адам секілді қайғырат, тіпті сол дертінен ажал құшқанында болады. Одан кейін екінші аққуға қосылмайды дегенді аңыздан үлкендердің әңгімесінен естігеніміз де бар. Табиғаттың бір ерекше құбылысы, бұл өзі бір халықтың пейіліне берген құбылыс деп ойлаймын. Себебі қазір індетке байланысты, төтенше жағдайға байланысты қаншама халық үрейленіп үйлерінде отыр. Бір құбылыс болса екен деп. Но Алла Тағаланың берген өзі бір жақсылық нышаны, сондай жақсы бір құбылыс. Мұндай құбылыстан кейін жақсылық қалай өзгеретін шығар деп ойлаймын. Көгілдір көлдің көркін айналған аққуда текеліліктер әлі қызықтап жүр. Қос аққу әзірге Қаратал жағалауында сәл тынығып алып, жылаймаққа жылыстауы мүмкін дейді тұрғындар. Жағымды жаңалық бұл ғана емес. Аққу Кербұлақ ауданындағы Алтын Емел ауылы көліне де қоныпты. Жергілікті тұрғындар болса, мұны жақсылыққа жорып, елде тыныштық тұрақтайтынына балап отыр. Рахат Рахымжанов, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы. Шин Кёкушинкай каратэдан әлем чемпионы Мерей Сүйінов ғаламтор желісінде тікелей эфирден шеберлік сабағын өткізді. Ол шығыс жекпе-жек өнері бойынша үйде қандай жаттығулар жасау керектігін айтып, бірқатар әдіс-тәсілді көрсетті. Мерей Сүйінов Шин Кёкушинкай каратэдан әлем чемпионы атанған тұңғыш қазақ. Кейінгі жылдары шығыс жекпе-жек өнерін дәріптейтін орталық ашып бапкер болып келеді. Қазір оның 100-ге жуық шәкірті бар. Ол оқушыларымен әр аптаның 6 күнінде онлайн жүйесімен жаттығу өткізеді. Соның алты тренировкасының екеуі ОФП болса, екеуі өте күрделі жаттығу болса, екеуі созылу, растяжка дейді, сондай жаттығу болатыр. Бірақ келер бойы кішкене балаларымыз одан формаға кірген сайын кішкене нагрузканы үлкейтіп, күрделі жаттығу жасаймыз.
Білікті бапкер аптасына екі рет әлеуметтік желіге шығады. Каратэ өнеріне қызыққан қала тұрғындары үшін шеберлік сабағын өткізуді дәстүрге айналдырған. Сонымен қатар ол жаттығуды бейне таспаға жазып, Инстаграм парақшасына салады. Мұндағы мақсаты Шалғайдағы ауыл аймақ тұрғындарының да дайындықты тамашалауына мүмкіндік беру. Қазіргі таңда барлық спорт залдар жабық, сондықтан гантелер мен қол жеткізе алмаймыз. Сондықтан үйде бар құрал жабдықтармен қолданамыз. Мен қазір мына 5 литрлық сумен жасап жатырмын жаттығуды. Әрқайсыларыңыз өздеріңізге қолайлы салмақпен жұмыс істеулеріңізге болады. Бапкердің әрбір сағатын қалт жібермейтін шәкірттерінің бірі Ерасыл Нұрлан. Ол ұстазының айтқан тапсырмаларын екі етпей барынша дұрыс орындауға тырысады. Мерей Шеніске қарап, бой түзеп, болашақта әлем чемпионы болуды мақсат еткен. Менің каратэге қатысқаныма бір жарым жыл болды. Сансейімнің арқасында үлкен жетістіктерге жеттім. Біз онлайн режиммен оқып жүрміз. Қазір бүгін біз скакалкамен секіріп, ОФП жасадық. Төтенше жағдай аяқталғанша онлайн жаттығулары жалғаса бермек. Ең бастысы спорттық бапты жоғалтпай шеберлікті шыңдай беру қажет дейді бапкер. Жарқын Нұрланұлы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы. Бүгінгі кепіскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Сақтық шаралары туралы ұмытпаңыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.